қалды ма, не? Ана жақта біреу отыр. Сәлем, достар, қалайсыңдар? Біз бүгін экстремальный прятки ойнаймыз. Ойнайсың ба? Еркежан, егер сен ұтсаң, мен саған 5000 теңге беремін. Ал егер әпке тез тауып алса сені, әпке сені тез-тез тауып алса, онда әпкеге 5000 теңге беремін. Келістік па? Ойнайсың ба? Келістік. А? Маған де. Сен де ойнайсың ба? Сен қорқасың ғой. Экстремальный прятки деген ол светті өшіріп, қараңғыда іздейді. Қорықпайсың ба? Онда сен де ойнайсың, иә? Достар, міне, міне. Еще ол қосылады. Қайтып жүреді. Қазір. Міне. Жерге қойсайшы, жерге қойсайшы. Мә, күшті, иә? Еркежан, сен келісесің ба экстремальный прятки ойнауға? Иә. А бізге не керек ол үшін? Телефон. Экстремальный прятки тығылған кезде біз светті өшіреміз, иә? Сосын біз Еще? түк көре алмаймыз. Еще Дарьяға фонарь керек. Аха. Қорықпау. Иә, а саған керек емес, иә? Маған керек емес. Давай, Видео. светті өшір. А бізді кім іздейді? Ой, тәте іздейді. Әпке? Әпкеге айтайық, ол келісе ме екен? Әпке, әпке, біз қазір экстремальный прятки ойнаймыз. Сен де қосылшы бізге. Сен бізді іздейсің. Не хочу. Ну, пожалуйста, мен саған ақша беремін. Давай. Все, әпкең келісті. Жүріңдер, енді біз тығыламыз, сосын әпке бізді іздейді. Әпке, маған телефонды, мен видео түсіремін. Кеттік. Тығыламыз. Қай жаққа тығыламыз? Мен қазір мына жаққа тығыламын. Десең, жоқ қой. Жүр, мен сені тығамын біздің комнатаға. Жүр. Дария, Еркежан, әпкенің комнатасының есігін жауып таста. Ол бізді көрмесін. Біз Інжу тығыламыз. Мама, мен, короче, Жүр мен біздің комнатаға. Мен видео қоса беремін. Жүр біздің комнатаға. Так. Дария, сен бізге бүйтіп фонарик түсіріп тұр. Ұста, мынаны ұста. Так, біз ар жағына бар, ар жағына. Мгм. Мына жаққа кіріп кет. А, өйстіп тұр да. Қорықпайсың ба? Жоқ, шықпай ақ қой. Осы жерде тұра бер. Көрінбесін сен. Достар, Дария қорқып Еркежанның қасына тығылмайтын болды. Дария менің қасымда тығылады. Тыныш отыр, иә? Хорошо. Қазір Інжука сені табады. Сен шықпа деймін. Жыбырлай берме, а то ана арты жыбырлайды да, сосын біліп қояды ол. Жарай ма? Егер сен ұтсаң, саған 5000 теңге беремін. Жарай ма? Достар, сонымен тығылуға уақыт берілді, бітті. Енді қазір маған 2 минут берілді. Сол 2 минуттың ішінде қыздарды табуым керек. Тапсам, 2000 теңге қолымда. Мына кухняда только не столдың астына тығылады, сол үшін ешкім тығылмаған шығар ол жаққа. Ой, мына жақта ешкім, мына жақта тығылатын жер жоқ. Кеттік. Мына комната, столдың астында тек ойыншықтар екен. Столдың астында ештеңке жоқ. Тордың артында. Осыдан бір дауыс естілді ғой. А, уже бір минут өтіп кетті. Мына жақта бір дауыс шықты ғой. Мына штордың артында біреу болу керек, мынарыңыз. Жоқ қазір. Жоқ, ешкім. Қараңдар, уже шықты бір дауыс шығып жатыр. Сені, Дария. Тауып алдым, болды. Бір минутым қалды, болды, тұра тұрыңдар. Енді бізде мына комната қалды и Еркежан қалды. Мына жақта бізде всегда осы жаққа тығылады, білмеймін. Жоқ екен. Мына жақта ешкім жоқ. Ана жақта біреу отыр. Жеңімпаз емес, 2 минутта тауып қойдым ғой, болды ғой. 1:44, 45 болды. Болды, тауып алдым. Бәрі қап-қараңғы ба? Жүріңдер, мама да. Свет өшіп қалды ма, не? Міне. Тауып алдық біз бұны. Достар, тыныш ол менің қасыма келе жатыр. Ана жақта біреу отыр. Минутта тауып қойдым ғой, болды ғой, 1:44, 45 болды. Болды, тауып алдым. Бәрі қап-қараң ба? Не, свет өшіп қалды ма, не? Міне, міне, міне. Ал, достар, келіскеніміздей, біз жеңімпазға 5000 теңгемізді береміз. Кім жеңді? Кім жеңді? Інжу ма, әпке ма? Саған бердім ғой жаңа ақша. Еркежан, кім жеңді? Әпке ма? Міне, әпкеге 5000 теңгесін береміз. Біздің видео ұнаса, лайк басып, комментарий жазып кетіңдер. Пока.